Ақтөбе қаласында резиденция бұған дейін мемлекет басшысы мен түрлі қонақтар қабылдайтын қонақүй болса, енді балалардың демалыс немесе сауықтыру орталығына айналады. Бұл туралы Ақтөбе облысы әкімі аппаратының басшысының орынбасары Ержан Байтанаев айтты. Еліміздің бірнеше аймағындағы резиденция балалардың қажеттілігіне жарайтын болды. Ақтөбедегі ғимаратты лагер, сауықтыру орны немесе мектепке айналдыру туралы жобалар жан-жақты қаралуда. Қазіргі уақытта бұл ғимарат мемлекет басшысы мен шетелдік қонақтар түрлі делегацияны қабылдайтын қонақ үй ретінде пайдаланды. Облыс әкімі Ералы Тоғжанов бұл ғимаратта тұрмайды. Қаңырап бос тұрған жоқ, оның барлығы, оның өзінің қарайтын қажетті мамандары бар аздаған, о күтетін, ол ешқандай қарап тұрған жоқ. Соңғы делегация немесе қонақ кімдер келді, қай уақытта келді? Оны біз толық сізге осы аптада ақпаратты жібереміз. Ал мемлекет басшысының Жамбыл облысындағы резиденциясын күтіп баптауға жыл сайын шамамен 50 миллион теңге жұмсалады. Тараздан 15 шақырым жерде орналасқан, оның жағдайын 20 адам бақылайды. Бұл нысанның алдағы уақытта қандай бағытта қолданылатын туралы жергілікті билік әлі шешім шығармаған. Оны біз мүгедек балаларға береміз бе, санаторияға береміз бе, жазғы лагерьге береміз бе, ол бойынша нақты шешім қабылданатын болады. Бірақ бұл зерделі топ жұмыс жүргізгеннен кейін. Ақтаудағы президент резиденциясы дәл Каспий теңізінің жағасындағы 15-ші шағын ауданда орын тепкен. Ғимаратқа арнайы бөлек салынған жол апарады. Бұл аумақ өте әдемі абаттандырылған және ерекше қорғауда. Теңіз жағынан аяқтаға арналған тұрақ аулақ бар. Бұдан бөлек жабдықталған спорт алаңы да көз сүйсіндіреді. Үш қабатты зәулім үйде балалардың игілігіне беру үшін жоспарлануда. Біз бұл ақпаратты растаймыз. Бұл бойынша жұмыстар басталып жатыр. Қосымша ақпарат кейінірек берілетін болады. Атыраудағы қонақ үйді балалар сауықтыру кешеніне айналдыру жоспарлануда. Бұл туралы облыс әкімінің баспасөз қызметі хабарлады. Мұнайлы өңірде президент резиденциясы Махамбет ауданында орналасқан. Осы тапсырма шеңберінде Атырау облысының мемлекеттік органдары балаларға қажетті мүмкіндіктерді зерделеп зерттей бастады. Бұл нысан алдағы уақытта демалу және сауықтыру орталығына айналады. Сәйкесінше мақсаты айқындалғаннан кейін қайта жабдықтау бойынша ұйымдастыру жұмыстары басталады. Қостанай облысында президент резиденциясы қала сыртында шағын ауылдың маңында орын тепкен. Оның аумағы 2 гектарда жерді алып жатыр. Және территорияда 4 тұрғынжай мен 2 киіз үй, субұрқақ пен демалыс орны бар. Әкімдіктің мәліметінше қазіргі уақытта қонақ үйді мақсатты пайдалану тетігі пысықталуда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.